мына жерде бір үлкен жартас болды. Жұмыстан қайтқан уақытта соның төбесінде жалғыз өзім отыратын едім. Қиналғанда көңіліңді басатын. Әрбір үйді көргенде соның ана кешке таман кетіп бара жатқан. Мен шаршау басатын нәрсе сол ғана еді. Ана үйлерде кешке таман шам жанып тұрады. Міндетті түрде тоқтап, түгелдеп ана адамдардың бәрін. Енді менің бірінші жұмыстарым болғандықтан шығар. Мен қызық та болды. Енді қиыншылықсыз қызықшылығы болмайтын шығар. Ең бастысы қадымды қызметте отырған кісілер сенбегенде ол ана қарайған сырттағы үлкен қызметке қатысы жоқ адамдар сенетті. Сая демалыс орны. Келген келушілер мында құжаттарын тіркейді. Сосын қызым қалың қалай? Саламатсыз. Неше адам бар? 25. Бүгін келдің атағы да? 2 адам. Ол жерде құжаттарын әзірлеп қабылдап аламыз. Сосын дәрігерге барамыз. Дәрігердің белгілеуі бойынша осы жерде келген кісілерді қабылдап, әртүрлі ем шараларын белгілейді. Дәрігеріңіз кішкене төмендеу аға. Сондықтан бүгін сіз демаласыңыз. Қайта массаж келеді, массаж аласыз, а ертең мен бастап ванна аласыз. Жақсы ма? Бұл жердің 87-ші жылы қазылған екен, 89-ші жылы Москвадағы академияда, ғылыми академияда мына суды алып тексерген. Сосын бұл сіздің ешқандай суға теңдесі жоқ, сондықтан 91-ші жылы үлкен курортный санаторный комплекс салатын болып, сондай шешім қабылдаған екен. Сіздің қалып қойды 90-ші жылдардан кейін қайта құру болды, жаңағы экономикалық кризис болды, сонымен барлық құрылыстар тоқтап қалған. Меған себеп болған, мен 95-ші жылдан 2000-ші жылға шейін қатты ауырдым. Аяғымнан жүре алмай қалған уақытым болды. Енді медицинаның айтуы бойынша грыжа дейді. Омыртқаның 4 жерінде сонда грыжа болған, 3 жерінде протрузия болған. 2000-ші жылы балдақ, таяқты бәрін қойғанда мен қоларбаға отырып қалдым. 3 айдай сонда қатты күйзеліп жүрдім. Енді отырып қалғаннан кейін. Сол кезде енді Құдайдың құдіреті шығар, осы бір түсімде көрдім, ыстық суды үстіме құйылып отырған, сосын ана қолым сызғанда балдаққа қолым жетпей оянып кетті. Содан кейін енді ойладым, екі-ақ жолы бар, я мен тұрып кетемін, я болмаса таяқты қолданбайтын жаққа кетіп қалатын шығармын деп, шынын айтқанда. Содан сол ыстық су бар деп іздеп, осыдан ары 50 километр деген жерде бар екен ыстық су. Сосын мына осы тұрған жерден ары қарай және 15 километр ары жерде бар екен. Екеуіне де бардым, бірақтан көңілім толмады. Сол жолда келе тұрғанда осы жерде осы суды көрдік. Енді қара кішкентай ғана труба шіріп кеткен, бірақ таза су ағып жатыр екен. Ыстық су. Сосын енді не де болса осы шығар деп осы жерге келіп жүрді, күнде мені алып келіп жүрді, қадымғы кішкентай балдарды көтерген сияқты. Сол 8-9 реттен кейін өте үлкен жеңілдік болды, тіпті аяғыммен өзім осылай жүре алатын болдым. Таяқты да тастадым, балдақты да тастадым, арбаның қажеті болған жоқ. Сол кезде ойлап едім, тірі жүрсем Құдай маған азғынтай болса да өмір берсе, сол жерге адамдарға ем алатын, дем алатын бір орын салайын деп. ...86 жылы жаңағы жалпы жеке кәсіпкерлерге жұмыс жасауға болады деген бір Горбачевтің сондай ұсыныс болды ғой. Сол кезде енді бірінші рет мен әкімшілікке бардым, ол кезде исполком атқару комитеті болды да.
Мен сонда жұмыс жасағым келеді. Жұмыс жасағанда мен бірінші рет келдім. Мына бір бөлмелі үйде пәтер жалдап тұрдық. Біреудің балконында тұрдық. В общем, қиын-қиын уақыттар болды да. Мен қасымда бір орыс кемпір болды. Сол ана жұмысшыларға берген киім бар ғой, соны фуфайка дейді, ана мақта. Соны алып келеді, соны алып ана әйел жуады, жақсылап тазалап. Сосын екеміз көрпеше жасайтын болдық. Сол ең бірінші мақсатым, мен отырып жаңа тігін тігіп, қазақша жаңа қыздың жасауы сияқты сондайларды бастағым келді. Сол үшін мен бір ұзын жаңағы ауыр жүк таситын машина сатып алдым. Бірақ ол арманыма жеткен жоқпын. Сол машина алып келгеннен кейін әртүрлі мекемелерден кішігірім тапсырысты. Ана жақтан бірінші зат алып келу керек. Осы Маңғыстау мұнай газ деген мекеме болды. Оларға Сургут, анау алыс Сібірден арматура келу керек болды. Сонымен сол бір машинені мен жұмыс жасадық, соның несиеге алған ақшасын өтедік. Сосын ол машинені қойып екінші машина алдық. Сонымен үшінші машина айналғанда менікі тігін емес, толық қадымғы жүк тасымалдау қызметін атқаратын 30 шақты техникасы бар. Сонда кішігірім автобазаға айналып. Содан кішігірім орталық болдым. Бірақтан өзім саудаға жүрегім жатпайды. Жаңағы сол уақыттардың бәрінде мен хат жазып жүрмін. Ана қалып кеткен үйлер алғым келіп, ойымды кеңейткім келеді. Мен ол кезде адам басына бөлме болуды аңсаған жоқпын. Әр баламның өзінің сабақ дайындайтын орны болғанын ғана қаладым. Сөйтіп жүріп осы үйлер бізге көшті. Осы үйлерді алып бастадым. 97-98 жылы. Содан екі үйді жаңағы сеніммен басқаруға, сосын қалған 8 үйді өз мекемемізге сатып алдық. Мен ол жерде ешқандай пайда көрген жоқ. Мен пайда табу үшін бастаған жоқпын. Жаңағы сенімсіздікті ақтау керек болды. Халықтың сенімінен шығу керек болды. Өзім сияқты үйге қол жете алмай жүрген адамдарға аз ғандай болса да бір менің себебім тигенін қаладым. Осы үйлердің жанған шырақтарына менің еңбегімнің бар екенін біліп өтіп бара жатқанда қуанамын. Себебі ол кезде жағдай сондай. Енді бар үйдің бір шаршы метрі 10,000 теңге, сосын оны 1-2 жылға дейін жаңағы несиеге беріледі дегесін, шындығында адамдардың сенбеушілігі болған шығар. Ең бірінші осы тұрған 20-ші үй, 29-ші шағын ауданындағы 14-ші наурыз, ол осы бүкіл Маңғыстау облысында 14-ші наурызда жаңа жылды қарсы алады, жаңа жыл мерекесін жасайды. Сондықтан осы жерге мына есіктің алдындағы бос тұрған алаңқайға 4 кәдімгі қазақ үйді тігіп, халықтың бәрін жинап, осы жерге мәдениет үйінен жаңағы осы қаладағы әншілерді, артистерді шақырып, ән, би, осы жерде үлкен концерт жасадық. Осы халықтың бәріне айтып түсіндіріп, мынау сіздің мерекеңіз, сіздің қоныс тойыңыз, мына жаңа жылда жаңалыққа беттеп, осы ағаштардың бәрін сол кезде отырғыздық. Сонда әкімшіліктен адамдар келді. Мына жерде құрылыс салған мекемелер маған мына құрылыстың біткеніне байланысты кілттерін тапсырды. Ең бірінші осы тапсырылған үй. Бүгінгі ұлыстың ұлы күнінде мына алдарыңыздағы бітіп біткелі тұрған құрылысты халықтың игілігіне беріп, жаңа қонысқа көшіп, жаңа үйге кіру салтанатын бүгін сіздердің алдарыңызда ұлы наурыз тойыменен жалғастырып, орайластырып, байланыстырғалы отырмыз. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, өзің аламасыз ба? Неше? Аманшылық? Ал. Қанша уақыттан кейін кездесіп отырамыз? Бірталай жыл болды. Қалай? Мына не? Енді осы үй туралы не айтасың? Арызың бар ма? Жоқ, рахмет, жақсы. Өте рахмет. Құрбысына қалай. Бұрынғылардан орекең бар, екі орекең бар, Орынбай, Орысбай деген шалдардан бар. Да. Енді мыналарда кімдер қалды? Мына жақта бір шал бар ғой. Мына подъезд
40-46-60-ға шейін қалды бәрі. Мына да бар әлі. 45-46-тан ашал болды ғой бір. Ол ұзын бойлы. Көш кетті. Кетті, кетті, көш кетті. Ол 23 метр еді. Мына жерде алдында профессор бар еді, ол қайтыс болды уақыт. А так біздің подъезде мына жақтағылардың үшеуіміз бар. Все равно ана мына үйлерден көп жақсы ғой мына бұрынғы союздың кезінде. Соған енді қалада үйлер салдым, содан жете алмадым. Енді жасым 60-қа жақындағаннан кейін қорықтым, шынды менің уақытым жете ме, жетпейді ме деп. Соны асығып кішкене тез-тез деген сияқты осы 3-4 жылда осы жерде жатқан айдала болатын. Соған өзімнің ойымдағыдай етіп жасадым. Енді көп орын емес, 50 адамға ғана шақталып жасалған. Шынын айтқанда, мен әуелде білген жоқпын. Мен жаңағы үйлерді салып, оның пәтердің кілтін халыққа беріп, сондай жұмыстарды жасап бұндағын, ана халыққа қызмет ету, оның ішінде жаңағы оларды тамақтандыру, жатқызу менің тәжірибемде болмаған екен. Мана судың қорытындысын алу үшін қиналдық. Себебі Қазақстанда бұрын болған екен институт, жаңағы курортология деген. Денсаулық министрлігіне хабарласып сұрадым. Олар айтты жаңағы бізде Қазақстанда Алматыда жүрек аурулары және ішкі құрылыстардың аурулары сол жерге тапсырасыз дейді. Осы судың анализін бәрін жасап, соларға жібердік. Енді 3-4 ай уақыт кетті. Ең соңында олар айтты, біздер сізге жаңағы медициналық анықтама қандай ауруға ем болады, біз оны бере алмаймыз. Тек қана суды бутылка құйып сататын болсаңыз, жаңағы қазіргіше айтқанда сертификат дейді, соны береміз. Салып болғаннан кейін, енді қолымызда қағазымыз болмағаннан кейін шынында қорықтық. Қорықтым. Судын сұрастыра келе жаңағы Түмен деген қала, Новосибирскіге, Омскіге, сол жақтарда сондай су бар дегесін. Соларға қазір телефон бар, интернет бар, соларға хабарласып, сіздер қалай жасап жатырсыздар енді Сарыағашқа. Сосын олардың бәрі айтты жаңағы Пятигорскіге жіберу керек суд. Осы жерде 20 литрлік қадымғы шын ыдыспенен жібердік. Сол қағаздардың бәрін түгелдеп алғаннан кейін біздің жергілікті денсаулық сақтау бөлімінен жаңағы лицензиялық рұқсат қағаз. Мұнда парафин қолданады. Жақсы, саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Парафин алып жатырсыз ба? Жақсымын. Суға түсіп жатырсыз ба? Түсіп жатырмын. Лечение алып жатырмын. Жылда келіп осында лечение аламын. Жақсы. Суы жақсы, мұндай су деген, мұндай бассейн деген еш жерде жоқ. Бірінші осы жерде суымыз да жақсы, санаториямыз да жақсы, келешегі мол санатория. Жақсы. Сіз енді бүгін бірінші рет келіп жатырсыз ғой? Бассейнге бардыңыз ба? Бардым, бассейнге, санаторияға. Жалпы сая деп, бір адамның жаны сая болатын жер болғаннан кейін сая деп қойдым. Негізі сая деген қызымда немерем ешкім жоқ. Өзім кезінде қатты қиналғанда маған бір сая болып сол жер көмек еткеннен кейін шығар. Соның суынан тұрғаннан кейін ба? Сая деп атадым. Біздің салынған демалыс үйіміз бен Каспий теңізінің арасы жақын, 70 метрдей ғана жер. Енді мынау жаздың күні келіп кететін адамдарға жасалған кіші үйлер. Бір кісілік, екі кісілік, үш кісілік, төрт кісілік салынған. Сосын арғы жақта соларға демалуына ыңғайлы болу үшін қазан ұшақ өздері тамақтарына келіп жасап жейтін. Сосын жаңағы отырып азғандай болса да демалатын мына орнықтар жасалған. Келесі салынып жатырған ғимаратымыз ол ішінде жаңағы
жиналыс өткізетін конференц-зал деген сияқты, сосын кіші зал және 10 бөлме қосымша. Енді бұйыртса осы ертең маусымның ашылуына дайындап жатырмыз. Жалпы шындап қарағанда бүкіл біздің Қазақстанның халқы шетелдерге барып емделіп келеді. Ал осы өзіміздің Қазақстанда бар, осы теңіз бар, теңіздің жағасында шындығында ұлғайтып, дамытып, осындай жерасты шығып отырған солар өте көп. Соның бәрінде сол шетелдегіден асыра жасауға болады. Сол кезде ғана бүкіл мына енді Каспий теңізінің жағалауында қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, көп жер толық жетістірілмеген, жасалынбаған. Сондықтан да туризм деген кішкене ақсап қалған шығар. Енді соны егер дамытып, ел болып бәрі кәсіпкерлерді қолдап, шығып жатырған заңдарды мен қате деп айта алмаймын, бірақ бізде дұрыс орындаушы жоқ. Сондықтан соның бәрін дұрыс жолға қоя білсе, осы Қазақстандағы ол бизнес адамдары болсын, денсаулықтың жөндегісі келетін, демалғысы келетін адамдар болсын, осы теңіздің жағасында, осы Қазақстанда қалар еді ақшалар. Қалдарыңыз қалай? Да. Судың температурасы қандай екен? Температурасы. Мына бассейннің тереңдігі жан жағына, екі жағынан адамдар отыратын, тізесіне дейін, беліне дейін, иығына дейін отыратын мынандай тепкішектер жасап қойғанбыз. Судың жердің астынан шығып отырған градусы 56, тереңдігі 983 метр. Ол жерден енді сондай бір ақшаны күреп табатын жер емес. Ол әрі енді қазіргі шынын айтқанда осы бізде 5-6 жыл бұрын туризм деген болған жоқ осы өңірде. Туризм дамыту деген енді ғана шығып жатырған жоспарлар, программалар бар. Жалпы біздің Қазақстанда мынау қызмет ету өте төмен деңгейде. Қай жерге барып осындай шай ішетін болсаң, я болмаса жаңа қонақ үйлерге барсаң, мысалға бір кемтік жері сол деп ойлаймыз. Мысалға соған бір мектеп ашып, я болмаса курстар ашып, солардың бәрін дамытса, келген адам ең бірінші адам, сөйлесіп отырған адам, я болмаса саған бір шаруамен келген адам, ол өзінің діттеп келген сұрағына толықтай жауап алып кету керек. Отырған жоқсыздар ма? Жоқ, күшті, тамаша. Аха. Су жылы ғой. Демалып отырмыз. Тамаша. Аха. Күшті, тамаша. Рахмет. Барлық бойыңыздағы ауыртпашылықты бәрін тастап кетіңіздер. Мына ағын су бәрін алып кетеді. Жолдың арғы бетіне ағып кетіп жатыр. Жалпы бизнес болсын, басқа жұмыс болсын, адам бойында адами қасиет болу керек, тазалық болу керек, адалдық болу керек. Онсыз болмайды. Сондай бір бәлендей құпия жоқ. Тек қана өзіңе өзің сенімді болуың керек. Өзіңе келген адамды сендіре білуің керек. Сол сенімді ақтай білу керек адам. Thank you.